Ақтаулық бір топ үлескерлер не баспанасына, не қаражатына қол жеткізе алмай қиналып жүр. Салымшылардың элиталық үйді күткеніне 2 жыл болды. Ал жергілікті билік шаһарда бірде-бір құрылыс компаниясының үлестік қатынаспен баспана салуға рұқсаты жоқ екенін ашық айтты. Соған қарамастан сан соғып қалған тұрғындар жайлы келесі бейне материалда. Ақтау қаласының орталығындағы 16 қабатты 240 пәтері элиталық тұрғын үйден үміттеніп жүргендердің шыдамы бітті. Баспаналарын 2 жыл сарыла күткендер енді наразылықты тоқтатар емес. Қазір құрылыс жұмыстарының тұралап қалғанынан хабардар ел шағымын айтып, мердігер компания өкілінен түсінік беруді талап етті. Мен, например, 18 миллион төлеп тастадым. Тағы жаңа айтып отырмын, жерде бір 24 клиент крупный төлеген. Сонда ол ақшаның бәрі қайда кетіп жатыр? Мен түсінбеймін. Барған сайын осындай уәде біз уже шаршадық, шегелді уже. Біз басқа міне бірінші рет шығып отырмыз. Енді осыдан кейін біз тағы шағымнан бастаймыз уже жан жаққа уже. Әкематқа барамыз, әкімге барамыз. Компания өкілі құрылыстың белгіленген мерзімде аяқталмауын карантин салдарымен түсіндірді. Алдағы 2 айда қажетті мамандар тартылып, жұмыс одан әрі жалғасады дейді. Өткен жылы пандемияға байланысты жұмыс тоқтап қалды. Оны өздеріңізді жақсы білесіздер. Біз соған қарамастан көп қабатты үйдің 8-ші қабатын көтердік. Қазір міне 11-ші қабатқа жетті. Қазір жұмыс күші тапшы болып тұр. Біз Алматыдан арнайы мамандарды шақыртып, құрылысты одан әрі қарай жүргіземіз. Жоспар бойынша мамыр айында жұмысты қайта бастап, жыл соңына дейін тапсырамыз. Қазір облыс орталығында кәсіпкерлердің жеке қаражаты есебінен 85 тұрғын үй салынуда. 12 мердігерге қатысты әкімшілік іс қозғалған, тағы бірнешеуі қылмыстық жауапкершілікке тартылуда. Ақтау қаласы аумағында үлескерлердің қаражатын салу арқылы құрылыс жүргізу несіне сәйкес рұқсаттары жоқ мекемелерді. Қазтеміррлтда жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысына қатысты қылмыстық іс қозғалды. Рич Ақтау деген тұрғын үйдің мәселесі бар. Тергеу орындары басшыларына қатысты тергеу жұмыстарын жүргізуге тұрған болу керек. Ақтау республика бойынша тұрғын үй құрылысы бойынша 3-ші орында тұр. Деректерге сүйенсек, 2020 жылдың қаңтар-қыркүйек айларында ғана пайдалануға берілген тұрғын үйдің жалпы ауданы 900 мың шаршы метрді құрайды. Ал бөлінген қаражат 140 миллиард теңгеден асады. Жазира Әбіл, Мұхаммед Шатқам, Атамекен бизнес арнасы, Ақтау.